Сәлеметсіздер ме менің көрермендерім? Бүгін мен үй жағдайында кетчуп жасайтын боламын. Менімен бірге болыңыздар, видеоны соңына дейін көріңіздер. Жасалу жолы өте қарапайым, көп зат керек емес. Пицца жасаған кезде қолдансаңыздар болады, және нанның бетіне жағып жесеңіздер де өте дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, менімен бірге болыңыздар. Алдын ала керекті заттардың бәрін жуып тазалап алдым. Қызанағымды осындай ұсақтап майдалап турадым. Үстіне болгар бұрышымды, пиязымды майдалап турап, астына отты жағатын боламын. Пиязымды да өстіп майдалап турап аламын. Жақсылап араластырамын барлығын. Оттың астын көтеріп, жақсы қайнап шыққанын күтемін. Жұмсарғанша қайнатамын, 30 минуттай қайнатамын. Мынау суы шықты. Енді осы суын сетканың көмегімен ожаумен құйып аламын. Артық суын бәрін құйып аламын. Міне осындай 1 литрден аса 1,5 литрде томаттың соғы шықты. Бұл суды керегіме жаратамын, әшейін былай ішсеңіздер де болады. Енді қалған қоймалжыңның осындай блендер арқылы жақсылап езіп аламын. Енді 3-4 тіс сарымсағымды ұсақтап турап, оны да блендермен еземін. Ашты бұрышымды да кішкене ғана 1 дана ашты бұрышымды салып, оны да еземін. Мінекей барлығын езіп алдым. Енді осыны оттың үстіне қоямын. Ішіне 4-5 қалампыр салып жіберемін. Гвоздика. Оттың астын көтеріп, қайнағанын күтемін. Үстіне 1 ас қасық тұз, 1 ас қасық шекер саламын. Кейін тағы да дәмін көріңіздер. Кем болып жатса, өздеріңіздің қалауларыңызша қоссаңыздар болады. Тұзын, қантын. Қайнағаннан кейін астын анда-санда қозғап өстіп араластырып отырамыз. Он 15-20 минуттай қайнатамын. Он 15-20 минут өткен соң 1 ас қасық 9% уксусты құямын. Жақсылап араластырып, бетін жауып, 3-4 минут қайнатамын. Мінекей кетчупым осындай қою болды. Енді алдын ала жуылып, буланған банкіме құятын боламын.
ыстық күйінде құямыз. Міне осындай әдемі қою болды. Банкілерімді жақсылап толтырып аламын. Мінекей осындай керемет, түсі де әдемі болып шықты, дәмі де өте керемет дәмді болып шықты. Жасап көріңіздер. Банкілерімді толтырып алдым, қақпағын жаптым. Қақпағының жақсы жабылғанын жақсылап тексеріп алыңыздар. Осы рецепт бойынша жасап көріңіздер. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Егер менің видеом ұнаса, маған подписаться етіп, комментарий жазып, лайк қоюды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.